Бәріне сәлем, достар! Бүгін біз Алматы қаласындағы Тұңғыш Президент саябағына келдік. Бұл саябақты бізбен бірге көрейік. Алматының ең әдемі саябағы бұл тау. Таудың бөктерінде, Алатаудың бөктерінде орналасқан өте әдемі біздің Тұңғыш Президент саябағы. Ары қарай біз қазір сіздерге Алматының Тұңғыш Президент саябағын көрсетемін. Кеш болып қалды, сонда да түсіруге тырысамын. Мынау ең үлкен көше Әл-Фараби. Бұл көріп тұрғандарыңыз бірінші Президент саябағы. Бұл парк негізінен тек жүруге арналған парк, ішінде онша ғана не емес. Таңғы салқында жүгіруге, жүруге, жазды күндері пикник жасасаңыз өте керемет болып тұрады. Дәл қазір көктем мезгілі, сондықтан бұл жерде аса ештеңе жоқ. Тек жүретін таңғы пробежка болса келуге болады. Йога айналысатындар, жалпы мына орыс апалар, жүрет осындай орыс қыздар. Біз тек көріп жүріп қайтамыз. Жазда мына жер күшті болып тұру керек. Фонтандар всегда істеп тұрады. Қазір көктем болғандықтан қоспаған. Мынандай жаңа нәрселер қойып қойыпты. Түнде келсеңіз мына жер өте әдемі болып тұрады. Мына біздің батырлар, қазақ ұлттық. Ары қарай фонтаннан жоғары жүре беретін болсаңыз, жазда мына көктің үстінің бәрі су ағып тұрады. Оң қапталден прямо жүре беретін болсаңыз, қазір күшті бір нәрсе көрсетемін. Менімен бірге жүріңіздер. Бұл біздің Тұңғыш Президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ескерткіші. Келіп, суретке түссеңіздер болады. Осы саябақты өте әдемі қылып жасаған. Мындай кофе бар екен. Парктың дәл ортасында осы Жапон саябағы орналасқан. Жапон саябағына келіп, отырып, әдемі нәрселерді көрсеңіз болады. Қазір онша болып тұрған жоқ, бірақ жазда өте жап жасыл гүлдер барлығы болады. Фотосессия жасасаңыз, медитация жасайтын болсаңыз, осы жерлер күшті. Жүретін жерлер ғой. Негізі основной бұл парктың ішінде жүруге арналған. Отыратын скамейка азғантай. Тазы ит, жылқы. Мынау ең әдемі жер. Қазір біз соған көтерілетін боламыз. Бұл президентский парктың ең жоғарғы шыңы. Мына жаққа барамыз қазір. Ең биік шыңға. Сосын мына жақ жүріңіздер. Мына лестницаға көтерілем деп жүрегің өкпен өшіп қалады. Ана бастамына басқа дейін. Бір сағатта мініп түсуге болады негізі. Ана басынан келе жатсаңыз. Табиғат бірақ өте әдемі болып тұрады. Тап таза. Всегда чисто болып тұрады. Бірақ мына жердің жөндеу жұмыстары керек екен. Бірақ каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Алматының әдемі жерлерін, өзім жүрген күшті жерлерді көрсететін боламын. Мына жақтың виді өте әдемі. Алматының жоғарғы жағы, ең биік нүктесі уже кеш батып қалған. Мен мына тірпешіктен түсіп келе жатырмын. Уже міне шықтым. Сосын тастамай қою керек сияқты.
күн жоқ, бірақ сонда солай түскен маған ыңғайлы. Мына жерде центральныйде ұнаса тағы да қош келдіңіздер, ұнамаса оны көреміз. Осымен бүгінгі блогым бітті. Бұл сізде көрген Алматыдағы ең үлкен президент саябағы болатын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.